Ыстамбұл қаласының Топкапы түркі дүниесі мәдениет орталығында Қазақстанның ұлттық коды атты халықаралық конференция өтті. Алқалы жиынға Түркияның мемлекет және қоғам қайраткерлері, жоғары оқу орындарының профессорлары мен студенттері, сонымен қатар қазақ диаспорасының белсенді өкілдері қатысып, елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын кеңінен талқылады. Тақырыпты осы елдегі меншікті тілшіміз Ержан Жүніс сабақтайды. Мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы жарық көрген бетте түрік тіліне де аударылып, көзі қарақты оқырман қауымның ойталқысына салынды. Мысалы, бүгінгі конференцияда Түркияның зиялы қауым өкілдері елбасының бастамаларын жоғары бағалап, оның өзектілігіне кеңінен тоқталды. Жаһандану заманында рухани құндылықтарынан нәр алып, өткені мен бүгінін шебер сабақтастырған халық қана бәсекеге қабілетті бола алады. Осыған орай Қазақстан президентінің өскелең ұрпақтың ұлттық болмысына сапалы білім мен кәсіби шеберлігіне басымдық беруі көреген шешім дейді түркі дүниесі мәдениет орталығының төрағасы Невзат Күтік. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың әр бастамасын жіті қадағалап, өзімізше талдап, сараптап отырамыз. Атап айтқанда, мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы Түркияда қызу талқыланып, зиялы қауым өкілдері тарапынан оң бағасын алды. Мысалы, қазақ тілінің латын әліпбиіне көшуі расымен технологиялық ортаға ықпалдасу жолында жасалатын маңызды қадам болмақ. Сонымен қоса, бұл түбі бір түркі елдерімен мәдени, рухани және ақпараттық саладағы ынтымақтастықты күшейтеді деп ойлаймыз. Алқалы жиында мамандар болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын тек бір елдің ғана емес, бүкіл дамушы мемлекеттердің ұстанымына айналуы тиіс үлкен концепциялық жоба деп бағалап отыр. Өйткені ол ұлт пен қоғамды жаңа жағдайға орай үнемі жаңғыруға үндейді деді олар. Бұл мақала тек түркі дүниесі емес, бүкіл әлемдерде жаңғыру туғызатын дәрежеде күшті бір мақала деп ойлаймыз. Әсіресе даму үстіндегі елдер. Тек қана түркі дүниесі емес, дамушы бүкіл елдері осыдан нәр алатын, осыдан бағыт бағдар алатын принциптерді, оның негіздерін айқын түрде көрсетіп отыр. Мен ойлайым, енді бұл мәселені біз кеңінен талқылауымыз керек. Бүгін осы Ыстамбұлда осыны жасадық. Бұжақтағы да тыңдарман қауым өте зиын қойды, көңіл қойды. Бұл мәселенің де маңызын көрсетті. Осылайша түрік сарапшылары елбасы мақаласындағы көтерілген бастамаларды жеке-жеке талдап, әр ұсынысын салмақтады. Атап өту керек, бұл мәселеге қатысты бүгінгі күні тек Ыстамбұлда ғана емес, өзге қалаларда әр түрлі талқылаулар өтіп жатыр. Мәселен, алдағы күні Анкараның зиялы қауымы рухани жаңғыру тақырыбын әңгіме арқау етпек. Ержан Жүніс, Сенесидат Денли, Түркияның Ыстамбұл қаласынан.